Биыл Актөбе облысында мемлекеттик тапсырыс аясында 23 000-дан астам бала түрлі үйірмеге тегін қатысады. Бұл үшін қосымша білім берумен айналысатын жеке меншіктегі оқу орталықтары мен үйірмелер жұмыс істейді. Ал қызмет ақысы бюджет есебінен өтеледі. Мәселен, тек білім бағыты бойынша 700 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылып отыр. Тақырып төңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тарқатады. 9 жасар Ақнұр сабақтан тыс уақытта ағылшын тілін меңгеруді қолға алған. Қазір әріп танып, біраз сөзді жатқа біледі. Бұдан бөлек домбыра және би үйірмесіне де барып жүр. Бірнеше рет байқауға қатысып, жүлделі орындарды да иеленген. Ағылшын үйірмесіне бастамызға қатыспаймын, себебі өскенде ағылшын мұғалімі де болғым келеді. Өте қатты қызыған болса, үйірмелерге өте күшті түсіндіреді сабақты. Домбыра үйретеді, әдемі билер, қаншама жарыстарға қатыстым. Бұл оқу орталығы былтыр мемлекеттік тапсырыс аясында 200-ге жуық баланы түрлі үйірмелерге баулыған. Биылда қызмет көрсетуге дайын. Орталық басшылығы өкілдерінің айтуынша, мемлекеттік қолдау осы секілді мектепке де балаларға да тиімді. Бастысы өнер білімге жақын оқушылар көбейеді дейді. Мемлекет тарапынан бізге үлкен қолдау, себебі көп балалы аналарды, аз қамтылған отбасыларын қазіргі таңда осы қаражатпен бізді қолдап отыр. Жалпы өтініш беріп отырған ата-аналар саны 300-ге жуық. Қосымша білім беретін жеке меншік орталықтарға балалардың тегін баруын қамтамасыз ету 2021 жылдан бастап қолға алынды. Бұл үшін шығармашылық, спорт және білім бағыттарында қызмет көрсете алатын ұйымдар арасында байқау өткізіліп, үздіктері анықталады. Биыл тек білім саласы бойынша 6000 оқушыны үйірмелермен қамту көзделіп отыр. Бір балаға орташа құн бір кәсіпкерге төленетін 14 мың теңгені құрайды. Ал ерекше қажеттілігі бар балалар үшін, енді оларға арнайы педагогтердің көмегі керек. Сондықтан да оларға 23 мың теңгеге дейін артық, яғни қаражат төленеді. Олар үшін тиімді деген курстар таңдалынып алып отыр. Балаларға түрлі үйірмелер ұсынатын барлық ұйымдардың қызметі талапқа сай үнемі бақылауда болады. Ал білім басқармасының мәліметінше, бүгінде облыстағы оқушылардың 83% қосымша біліммен қамтылған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезет.